Атова телеканалында Атова шоу. Ассалому алейкум азиз замалласлар, урматли Атова телеканалынын кадырлы ыхлас пендлери. Сиз менен тагы да эфирде Атова шоу көрсөтүү. Азиздер, албетте бул көрсөтүүбүздүн ыхлас пендлерди өзүнө жеткиликли, албетте бизди асыга күтөтүгүн ыхлас пендлеримизде бар. Сол бизди антыга күткөн ыхлас пендлеримиз үчүн көп күттүрмөй арага бир апта салып сиздер менен тагы да Атова телеканалында дидарлашпайбыз. Демек азиздер, бүгүнкү көрсөтүүбүздө сизге жүдө кызыклы болот деген үмүттөбүз. Себеби бүгүн биздердин көрсөтүүбүздө айны азыркы убакта жанлы авазда кошо айтуу керек деген убакта эске түшө турган инсандардын бири, Карагалпак эстрадасынын салмаклы өкүлдөрүнүн бири Султан Косекеев. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум, урматтуу Атова шоу ыхласмендлери, һәм де өзүмдүн ыхласмендлерим. Ал Султан ага, кош келдиңиз көрсөтүүбүзгө. Рахмат, сау болуңуз. Бул көрсөтүүбүздүн эч болмаса анонсун болсо да көргөнсүз бе осу убакка дейин? Энди удайлыгын айтсам, жакында өзүбүздүн кәсіптес жигиттер айтып турган экен, ушул көрсөтүүдө эмне болсом узак берген Дошбаевди азмас көрүп калдым, сен бурун байкамаган экенмин. Демек биздердин көрсөтүүбүздүн максаты да сол ашыктан ашык сөйбөтлөшүү. Демек бүгүн бизде алдын айтылмаган гаплер акыйкатларды айтууга дайынбыз го. 200%. Бүгүн катты бир өзүнө сенимиле инсан бүгүн көрсөтүүбүзгө келип атат да. Энди экранга кайта оралып атканыңыздан кубанычтабыз. Сизди көп болду экранда көрмөгөлү, мынакей жакында башка каналдардан да чыгып атырсыз, жанлы концерттер берилип атыпты. Рахмат. Энди Султан Косекеев десе, азыр баарыбир да ар бир инсандын кулагына тааныс аты, фамилия. Бирок деген менен Султан Косекеевди сел умутуп бара тургандаймыз. Эмне үчүн? Эмне үчүн дөрөтүшүлүк уяң басып калды? Эмне үчүн дөрөтүшүлүктө сел аксап калдыңыз? Рахмет. Жүдө туруштуу суроо болду. Энди үзүлүштүн себеби азмас шаңырагымда өмүрлүк жолдошум сел ооруп калды. Одан менде де аллергия деген зат пайда болду. Алдын гайморит болдум. Со себепле азмас токтоп калдым. Демек дөрөтүшүлүктө баарыбир да өзүнө тен себептери бар. Энди кошо айтып турсаң, мурун бүтүп калат, дем алмайт, ауыз ачып, даже аузун ачып уйлап тамак ооруй берет да. Сол аллергия деген зат. Тез арада толук жазылып кетүүңүзгө тилектешпиз. Баарыбир да бизге де жанын айта турган инсандар жада керекли. Энди Кудайга шүгүр, энди бул оган карамай энди оң менен күрөшүп онан кошо айтканда жолдор бар, онан жеңүүдөгө болот. Аллергия болсо да эплеп айтып Кудайга шүгүр. Айта аламан келеди, калеген убакка чейин керек болсо 1-2 саат, 5 саат адам жүйүп айтып бере аламан, болгон келет. Демек сизге сондай ушунус түшсө, яны өзүм кабендерлик кыламан, сен жанлы концерт бер десе, толук жанлы концерт атарып бере аласыз. Кудайга шүгүр, 1 айга чейин бере аламан. Демек өзүңүзгө сонунча эле сенимиңиз күчтүү экен, көз тийбесин. Энди азыркы убакта биз жанлы авазды ровожландыруубуз үчүн биздерге эмне кесенти этип атып деп ойлойсуз? Яны бизде айтабыз, энди ар кимдин ою ар түрлүү, жанлы авазды айта ала турган инсандарыбыз да бар, яны кошукчуларыбыз, айта албай турган кошукчуларыбыз да бар. Бирок дегенмен айта алатын кошукчулар баарыбир да баршылык. Эмне үчүн бизде энди жанлы авазды ровожландырмайбыз? Эмне үчүн көп концерттерде фонограмма айтылат? Энди онун бир машакатларын мен билмей айтып коюп аткан болсом кечирим сурайм, ошол үчүн өз исинин устасынан сурап отурган. Дурус. Энди азыркы убактылар ровожланбай атат деген 2002 жылга чейин бурлар одан алдын живой плес ударный гамаха бәрфолын живой деген болатын еді. Басқа ансамбльдер, сауға деген гүлзар ансамбльдер, үлкен ұстаздарым соларды көріп біздер ізіне еріп азы кем 93 жылдары, 94 жылдары Парақатаға Қалымбет деген бас топта ұстазым қасында азы кем жүріп көріп қалдым. Содан 95 жылдарға қарап тек Ямаха Юника дегенлер кеп басылады. 2000 жылдар мини дискет деген зат кеп басылады. Содан астен уже музыканттардың не кылдыңыз аяғына демек балта ұрып деген сөзді
барлык затты Yamaha'da жазып, дискетке жазып, мен сол кісі істейтін болды баста. Кине толық келіп 2002 жылдары Yamaha шертіп қосу айту дегенім қап кетті да. Соған шейін аз екен болса да ярым живой деп айтылады да Yamaha мен. Полный живой деп айтылмайды Yamaha мен айтқан менім. Просто ол да ритмінде отырады, енді гармонияларын алып живой ойнасам. Мысалы үшін анық живой аз мен 2017 жылы қайттан сол зат тіл туге әрекет деп 2017 жылдан бастап күш салып жатқан сол живойға. 2017 жылы өзіміздің ағаларымызбен бірге келді, інілерімізбен бірге келді. Әсіресе рәжландыру әрекет етіп жатырмын сонда да. Бірақ енді бұның тоқтап қалған себебі сол мына техниканың рәжлануы, мына телефонның рәжлануы. Панограммаға көп не қойылуы да. Көп кітап оқымайды азы мысалы үшін. Біздер ем бұттай қолымыз босап кетсе, кейін уақытта кітап оқымаймыз. Оқығанда қойдық дайыз да. Мына телефон босап кетсе, кітап не алсақ, интернетке керек, Инстаграмға керек, не жазып қалайық. Анауға, анауға өткен, анауға көсек болып кетті оласыз. Кітап оқу деген зат қап кетті да. Негізі кітап оқып, мына музыкантларды қайттан школаларымыз, школ музыканың школалары Құдайға шүкір ашылып жатыр, имканиятлар беріліп жатыр ғой. Көп жас музыкантлар қош негізі халықтың арасында жастардың арасында жоқ емес, бар. Ол балалардың шариаты жоқ шығуға мысалы үшін да. Негізі айтатын жастардың ішінде де көп мына панограммаға көп не беріліп кетті де кейінгі уақытта. Сол затты қолынан келгенше жоқ қылу керек та ұлыма. Панограмма айтып тұр ма? Үш тарап басу керек та. Мен ойым сол. Сол аз кем мысалы үшін Зарубежный госқа ойнан келе ме? Бар, клубқа бар. Тойда мысалы үшін әбетке шеген мысалы үшін тойлар болса, өзіміздің қарпақ болса, қарпақша мінілей қосамызды айтып, жастардың құлағына да сіңдіріп, соны тыңдап, ата-аналарым, ұстаздарым көбінесе соны тыңдап беру керек болып тұрды да. Бұрылар бізде кішкентай уақыттан себебі біздің жастайымызда бізде құлағымызға сіңіп қалғанда диванда үйімізде радио асылып тұратын еді. Өйде телевизор тұрмайды. Азында Қарлыбақстанның радиосын естіп, қосыларды, ұстазларымыздың қосыларын естіп, шай ішіп отырып, солар күнде естіп, ем шығасын етеді. Қарлыбақтың қос, Қарлыбақтың ырғақлары, Қарлыбақтың нелері мен сол кішкентайымнан сол миымда сіңіп қалды деп ойлаймын негізінде. Енді ол жағына келіп бермалау келіп, ұстаздарымыздан әйтеуір қате кемшілігімізді үйреніп алдық қой. Сондай көбінесе тек живойға күш салу керек. Живой музыкантларды көбейту керек. Эстрада дейміз ғой, эстрадан рәжаланбай жатқан себебім оқу мысалы үшін музыканың школы эстрада бөлініп ашып қойыпты да, олар бітіргеннен кейін эстрада бір қате бұрылар Гүлзар ансамбль дегенде болды. Солардың мысалы үшін сондай бір ансамбль ашып сол жерден балалар тәжірибе асырып, аз кем істеп сол жерде ұстаздардан көріп бітірген балалар да дәлін ішін келіп кейін райондарға барып ашады мысалы сол балалар да. Соны живой ашуды эстрадаға аз маз күш беру керек деп тұрмын да. Живой ашылу керек та негізінде. Әр ансамбльде неде көбейту керек соны. Енді қазіргі уақытта айтылады, қазіргі уақытта емес, ол омалық айтылады. Өнер менен характер, мінез құлық екеуі жақсы болса, әлбетте рәжаланып болады дейді. Енді біздерде өнері бар инсалар бар, бірақ мінез құлқына келетін болсақ, бәрібір де айрым инсаларда көкірек, өзімшілдік болып жатыр. Енді бұл нәрсе сондай бір затларға себеп болып отырған жоқ па екен? Мысалы, қазіргі уақытта естілетін болсақ, біздерде соңғы топ болып жұмыс істеген инсалар жігітлер топары алжаспасам. Қазір біздерде ондай топлар жоқ. Мысалы, алдын Сәубет топары болған, бірге жұмыс істейтін болған. Енді бәрібір де Қарақалпақ халқында сондай гап бар ғой. Бір бастан екі бас жақсы деген сондай. Қазіргі уақытта сіздіңше не үшін ондай топарлар біздерде дұстаспай жатыр? Неге я бірде жігітлер болсын, я қыз жігітлер болсын, бір-бірімен келісіп істеу қиын ба? Я бірде әркім өзінің төретушілігін жеке дауам еткісі келе ме? Я жеке сол жоғарыдағы шыңларға шыққысы келе ме? Не үшін біздерде топарлар жоқ деп ойлайсыз? Және топар болып істегеннің пайдасы не? Олар көрмесе қайықтан топар болады. Көрген жоқ болар. Көрген жоқ та мысалы үшін жаңағыдай бір дөңкөлтурадан ашсын мысалы үшін да. Жаңағыдай жерлерге барып жүгіріп ойнап тұрғандарды көру керек бірінші өзі көзіменен. Сол кейін
Bu söyüdü jüvam, okumam birilerim, bulanca katınam jüvam. Şahsiyet bu, ana da özünde bar. Şahsla özümden işini, şahs müzikantla yetişti. Olar sebebi, körgün jok da olar. Topardı körgün jok olar. Hazırgı, imini şahsla olar. Onda, yani, misal için, Udayga şükür, 2017'de aşık baslanmışsa, yani, Ascensi'nin Bulanca yani halkın arasında neden kepsi de arasında sonra onlar neler Instagram'a yazadı aytıyor, Bulanca aytıyor, telefonu tavadı. Kalp şağırsak bulardı, ne alsak bulardı mesela. Su, hükümet tarafından aşılı görü korktu da sözüldü. Bar, jaslar bağırıp körü korktu. Yani o şekeme içki boğana gibi onu körü almaydı. O da üde taylanama bir gün, basın yeri taylanama mesela. Hmm. Sonunda direkt mesela şu, Narodnuylar, folklorlar, bayağı Kuday Kaşı uğurunda biz dedim. Yani Karla Pağımızın Kudayga şu ravajlanğı o, narodnoy jağına, özlerimizin milliyetin jağına Kudayga şu biz dedim, neyimiz ravajlanıp ketken o yana, köp aldıdamız. Degen men estradanam, estradayam aytıp üyren üşün milli estrada deyip misal üşün. Instrument qosıp, dutar qosıp misal üşün. Şıqarılıp boladı, sonra sol üşün bir ansamblin aşı olup da sonu. Kerek. Şimdi bırak, biz Жанлы Хауаз деп қайта-қайта күйіп пісіп отырмыз. Бірақ енді сондай бір уақия болған, енді сол Қарақалпақтың бір жігіті Германияда сондай жұмыс істеп отқан оқта, енді бір білмедім. Ол жерде жұмыс істеді ме, бір үйде я бірде сол үйде бірге досы болып жатты ма? Құлласы сол бір үйде жатқан оқтында балаға баласы көбейту кестені білмейді оған екен. Апуайы көбейту кестені білмейді оған екен. Сонда біздердің Қаракең барып сұрау берген. Не үшін балаларға көбейту кестені үйретпейсіз? Яғни Олар сол уақытта айтқан екен, о баланың миына оны салмақ қылып, жүк қылып, не аса қазір калькулятор тұрыпты ғой қолында. О бала деп оның басын ауыртып отыру шарт емес, калькулятордан пайдаланып шығарып жіберсе болады ғой деген сондай сөз болғанда. Енді олар тікіне қарайтын болса, олар жеңілдіктен пайдалану болады. Ал біздердікі қай құрылым дұрыс? Біздерде жаңа жоғарыда айтып отқаныңыздай, қазір баяғылар мини диск болған болса, одан кейін Hazır nanday telefonla. Telefondan aytadım. Hazır telefonda aparatta qosat, o hiç qanday awregerlik şart emas. Məsələn, hazır toyğa endi sözat nə yeyib atır deyə aita alamam xalqdan, həm mənim də. Telefon yeyib atır nəgiz. Yenişliklə alıb gəlib atdı da telefonda. İndi bu qana mən önəmli faydalanıb, bula mən ravajlanğan yaxşı qo. Bura önəmli faydalanıb hazır компьютерден мысалы үшін істеп қосылады, айтып, олам жақсы. Олам керек халыққа. Олам істеу керек, бірақ қолдан келгенше живойда мұраважландыру керек та. Живойда мұраважландырмаса, мысалы үшін кішкентайынан баланың құлағына бір затты құя берсең, не болады? Сондай мысалы үшін кішкентайынан живойды көріп, не өсе жастардың ішінен талантлы балалар мысалы үшін қазір деп Instagram-да көріп отсаң, жүде жас балалар қазір Gitar şirketin balalar, ne balalarım, koyup etken so balalar, misal üçün canada yer bar bolsa, misal üçün söyürge bar azmasını yalsa, solar so balalardan kuşlu müzikantlar çıkıp, Uravajdan bakken, Uravajdan kutu et, bizlerde de kat, bar jaslarımızın içinde. Bizlerde Atavu telekanalında, jeke özüm jürgüzümen, tanılmağan talant iyesi deken körsetuvimiz var. Ол жерге сіз айтып отырған сол ел танымаған, халық танымаған бір қанша талантлы қыз жігіттер келеді. Біз көбісінің куәсі болғанбыз, енді білмедім олардың жоғары өрлеуіне не тосып болып отырғанын. Бірақ бәрібір де олардан да жағдай сіз айтқандай кішкене оларға да бір қолдау көрсетілсе. Енді қазір ұстаз шәкірт дегенім қап кетті деп ойлаймын. Енді оқыған кезде енді жаңа колледжде болу мүмкін, сөйлеуде алу мүмкін енді. Бұланша жеке бір инсанның балағына асып, жетегіне асылып дейді ғой. Сондай бір таканса тұрып, сол инсанның партиясын алып, сондай адамы шәкіртлер, ұстаздар жоқ қазіргі уақытларда. Қазір барып бір қос сізге істедім, мысалы үшін бір қосты переводлап алады да, мысалы үшін айтып атты қазір да. Тым жеңілдік болып кетті да. Бір не қылдаймыз тым жеңіл қарап сөздерден мысалы үшін мен өзім жеке өзім шайырлардан жазамын да қосып жазамын үлкен шайырлардан аламын қазір ойласып отырып екеуміз ойласып отырып намаз жазып отырып мынадай сөз қойып жіберсек болады ғой неде баратыр неде театр көріп қалып едім сені және зат қайда жүрсем апай сөздер қосып болып кетті да қазір сондай кәдімгі не дейді сөйлесіп жатқан сөздерді халық
прям сон сондай зат қабылдайтын болып кетті. Аз мысалы астарлап бір шайырлардың болса айтсаң, оған көп мән бермейтін болып кетті. Азыр оқылар. Арасында да қазір қосық деген өзінің ұлы қара текстің өзі де құнын жойтып отырғандай. Аз мысалы үшін кеше бір мысалы тойлап барсам, бір балалар танымаймын қаласам. Оны танымайсың ба? Полин жүрген қосы дейді. Ол мырақтан білемін мысалы үшін. Ол біреудің қасында жүріп шәкірті болған болмаса мысалы үшін ұстазын тану мүмкін мысалы үшін. Сөйтіп ол Валентин шәкірті деп тану мүмкін да. Екі қосы істеп алған клипс деген азмасы айландырған звезда. Қытай бір минет етіп жаңағыдай айтқанымдай бір ұстазының жетегіне еріп бағыны бірінші өшірді біздер міне келген кезде нөксін келген кезде қалың көтеріп жүрді. Шұнын құрып үйрендік, паятлап үйрендік. Ең басты мысалы үшін де инструмент шертіп үйрендік. Вообще мысалы қосшы адам бір инструмент шертіп білу керек. Қосшыман деген адам негізінде бір инструмент шертіп білсе одан жамандығам шықпайды и жақсы да ойланып болады негізінде. Енді қалем-қалемен қазір сол звездалардың дәурені аға. Сондай болып тұр. Енді әр кім өзінің несібесі, мен ол қалғы ойлап қалмасың, әртісілер көре алмайды біреу-біреу деген. Әр кім өз маңайында Құдайға шүкір мен өзім бұрыннан келіп 95-те нөкісте той бастаған болсам, өзім ықылас бендерім бар, өзім бір үйге мысалы үшін 10 мәрте барған, 20 мәрте барған тойларымнан бар мысалы үшін. Сол үйдің әкесінің юбилейін атқарып, үйленген тойын, балаларының сүннет тойын атқарып жүрген тойларымнан бар. Құдайға шүкір. Ол әр кім несібесі маңайында, ол бәрібір ол аштан қалмайсаң, ол бүгін вақты шығар шаңып тұрған әз дәуірі деген дұрыс қой. Енді дегенмен сонда да аз екен біз қосшыларға ытыбар беріп бір сөздерді бір азмаз шайырлардан алып деген енді ондай қосшылар енді бәлкім халыққа насіресін көтеруге ондай қосшылар керек шығар енді дегенмен бір арасында ешкім болса той басталғанда әбетке шейін бір өзіміздің білдей қосшыларды айтып енді тұрса жақсы болады. Ол айтып отырған затлардың әмбесі де орынлы. Менің өзімнің бақсы достым бар. Бақсы достымменен бір күні енді оның мен арқайын еркін сөйлесе аламыз. Оған бір күні солай айттым. Қазір мына қоңсы елдерде өзінің милли аспектларынан пайдаланып, сондай зарубежный қосқыларды айтып отырып, заманауи шетелдің қосқыларын дутарға салып айтып отырып, жағдай өзінің аспабына салып айтып отырыпты. Біздерде неге сол дутарға салып, сол басқа елдің музыкаларын алып, сондай қылып екеуін қосып көрмейміз деген уақытымызда, ол бізге сондай жауап берді, біздердің ұстаздар бақырады деді. Яғни жаңағыдай аспапты өзіңнің өнеріңді ойыншық қылуға болмайды деп ұстаздар бақырады. Жоғарыда ұстаз шәкірт дегеннен келіп шығып айтып отырмын. Яғни ол достым қазіргі уақытта дауысы да қатты күшті, эстрадаға кіріп келетұғын болса, әлбетте өзінің тұрақлы ықыласпенділеріне шартты түрде ие болады. Дауысы себебі сол дәрежеде күшті, ырғақлары да қалесеңіз түркше, қалесеңіз иран, басты ырғақлардың бәрін бере алады ол жігіт. Сондай бір талантлы жігіт, өзі де дауысы да биіктен алып айтатұғын жігіт. Бірақ эстрадаға кіріп келмей, сол елі өзінің ата-анасынан үйренген, ұстазынан үйренген сол кәсібіне садық болып, жеңіл жаққа өтпей, сол елі сол бақсылықты дауам етіп жатыр, әзір уақытта шәкірт даярлап жатыр. Меніңше сондай ұстаз шәкірт дегенді ұстаздың өнерін сыйлау, ұстаз шәкіртке өнерін сыйлату деген нәрсе қазіргі уақытта бақсылар менен жырауларда қалғандай дейді. Дұрыс, ақиқат. Эстрадада енді расында да почти жоқ десем болады кейінгі уақытларда. Пәленшең шәкіртімен дейді деп тұрып сөйлейді. Енді пәленшесінің өзі мысалы үшін айланып келгенде бар ма өзінің қосын істеген қосын өзін сол бір жерде жүріп айтса айта алмайды сол қосын. Сондай соң шәкіртімен дейді. Аз адам біреуменен бір шәкірт түскен кезде аз деген бір ойлану керек. Кімге шәкірт түсу керек, не қылу керек. Дұрыс. Атова шоу, Атова телеканалында. Атова шоу.